Сәлеметсіздер ме, құрметті қаз алқалары, құрметті қатысушылар. Мен Абдрахманов Қуаныш Жаңатұлы, Қаратал ауданы Кәлпе орта мектебінен келіп отырмын. Құрметті қаз алқалары, құрметті ұстаздар, мен әлеуметтік желім арқылы қазіргі айтылып жатқан жетістіктерімді сол жерден көре аласыздар. Мен өзімнің бүкіл жетістіктерімді Instagram әлеуметтік желіме салып отырамын. Енді ең алғашқы тарих пәніне мұғалімдік қызметке, педагогика саласына келуіме ол атам мен әжемнің сабақтары үлкен әсер етті десем болады. Өйткені атам мен апамның берген рухани тәрбиесі өмірден сүрінуге, адасып қадам басуға мүмкіндік бермеді. 2016-2020 жылы Жетісуат Ильяс Жансүгіров атындағы университетке бакалаврды бітіріп шықтым тарих мамандығы бойынша. Магистратура 2021-2023 жылдар аралығында Ильяс Жансүгіров атындағы университетті тарих ғылымдарының магистратын алдым. Және сол жыл постдипломдық бағдарлама негізінде 2020-2023 жылдар аралығында Польша мемлекеттік Шансныш университетінің филология ғылымдарының магистрлығын алған болатынмын. Енді мен өмірлік ұстаным десем болады, алғашқы педагогикаға қадам басқан кезінде атым қызметкер, болмысым әділдік, ниетім тек қызмет қылу деп кіргенмін. Және соның нәтижесінде осы оқу жылына дейінгі аралықта педагог, сарапшы және хобби ретінде жоспарыма міндетті түрде енгізіп қойдым. Мұғалім әрдайым дамып отыру үшін, миын жаттықтырып отыру үшін кітап оқу деген нәрсе, одан кейін сынып жетекшілік міндетті түрде жаңа айтып жатқанды атқарып жатырмын. Одан бөлек қосымша Қаратал аудандық әкелер одағының төрағасы, сонымен қатар Аманат партиясының Жолбарыс Батыр округтік бастауыш партия ұйымының төрағалық қызметін атқарып жатырмын. Енді студент кездеріне сәл тоқталып өтсем, бұл кезеңде халықаралық деңгейде Астана қаласында өткен байқаудан археология және этнология бойынша 3-ші орын, одан кейін дәстүрлі жуыда өткен олимпиададан тарихтардың арасында 3-ші орын, сонымен қатар магистратураға тоқталып өттім. Бір жылда постдипломдық бағдарламаны алып шыққаным. Одан кейін педагогикалық кезеңде алғашқы ата-аналармен жұмыс, әрине сынып жетекші болғаннан кейін қанша оқушы болса сонша ата-аналармен жұмыс жасайсың, маған ауырлыққа тигізген. Одан кейін басқа сыныптармен жұмысымның нәтижесі. Әкелер мектебі бойынша облыс көлемінде, республика көлемінде үлкен нәтижелерге жетіп жатырмыз. Тек біліммен ғана емес, Әбу-Насыр әл-Фараби атамыз айтпақшы, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы дейді. Сондықтан да бала тәрбиесінде де аса маңызды рөл атқарып жатырмыз деген ойдамын. Енді педагогикаға алғаш келген кезде міндетті түрде сәтсіздіктер ұшырады. Сәтсіздіктер мен алғашқы кедергілерім ол ең алғашқы мұғалімнің сабаққа кірер кездегі құжаттар еді. Бірінші КТЖ, ХМЖ, ОМЖ деген нәрселер. Оларды жеңу үшін ізденістен зерттеуге шешу жолы бірінші тәлімгерім бекітілді. Тәлімгермен жұмыс, оқу тәжірибе семинарларды өту арқылы, одан кейін біліктілікті арттыру курстарына қатысу арқылы мен бұл кедергілерді ақырындап жеңіп келе жатырмын. Одан бөлек үлгерімі төмен оқушылар, енді бұл кедергілерді шешу үшін мынандай жоспарлар болды. Бірінші, ол оқушылармен жеке жұмыс жоспары, сабақты жеңілдетілген түрге өткізу және қосымша қолдау көрсету. Одан кейін мектепке келген кездегі мотивацияның төменділігі, оқушының сабаққа деген қызығушылығының өте төмен баяу болғандығы. Оған мынандай жоспар құрдым. Бірінші, қызығушылығын арттыру, ескере отырып тапсырмалар түрлендірдім, ойын элементтерін енгіздім, ынталандырдым. Кішкентай жетістікке жетсе, әрдайым мадақтап, қошеметтеп отырдым. Және ол мына жерде көріп отырғаныңыздай әртүрлі әдіс тәсілдерді, лед экрандар арқылы, қима қағаздар арқылы деген секілді түрлі әдіс тәсілдерді қолдандым. Енді сыныптағы тәртіп мәселесі және ата-аналармен әріптестермен қарым-қатынас мен үшін де қиындыққа соққызды. Және алғашқы авторлық бағдарламаның шығуына осы екі мектеп ата-ана оқушы үштігінің нығайту мақсатында шыққан авторлық бағдарлама бар еді. Сыныптағы тәртіп мәселесін жағымды атмосфера құру, айқын ережелерді ұстану, сабақтың тартымдылығын орнату. Ата-аналармен әріптестермен міндетті түрде ата-аналармен кәсіби құзыреттілікті дамытуға бірге ұмтылу және қолайлы байланыс орнату, ата-аналарды мектеп өміріне тарту. Енді еңбектен нәтижеге тоқталатын болсам, осы еңбегімнің нәтижесінде республикаға пән олимпиадасынан республикаға барып грамота алып қайттық. Одан бөлек 10-шы сынып оқушысымен менің отаныма, менің бастауым атты байқауға барып бақ сынап қайттық. Өкінішке орай орын ала алмадық. Сонымен қатар облыстық байқауларды да көріп отырғандарыңыздай жаңа әлеуметтік желіде барлық нелер салынған. Одан бөлек аудандық, облыстық байқаулардан жүлделі орындарға жетіп жатырмыз. Одан бөлек оқушылармен дамумен қатар өзім де дамып жатырмын. Оның сол дамуының нәтижесінде рухтың күші әкелер жобасы аясында Жетісу облысында төс белгімен марапатталдым. Одан бөлек Астана қаласында өткен әкелер одағының конференциясында Жетісу
облыстың делегациясының атынан барып қатысып қайттық. Одан бөлек Жетісу білім басқармасының құрмет грамотасында 2023 жылы иеленген болатын. Одан бөлек аудандық 2 алғыс хаттарды да алдым. Және жаңа айтып жатқанымдай, авторлық бағдарламамның мен үшін үлкен жетістік, ол жас маман ретінде авторлық бағдарламам үшін облыстық кезеңнің 2-ші орын иелендім. Енді жетістіктерім, сәтсіздіктерімді былай сот талдауға салып көрдім. Бірінші, күшті жақтар. Енді мен бұл жерде жас маман болып жүре бермеймін, ары қарай да дамуым керек. Сондықтан да күшті жақтарды анықтап, оларды әрдайым дамыту қажет екенін түсіндім. Одан кейін әлсіз тұстарды назарға алып, оларды түзету жолдары табу маңызды. Өздеріңіз де білесіздер, білім саласында түрлі реформалар жүргізіліп жатыр. Сондықтан да жаңашылдықты енгізіп, өз әдістемесін үнемі жетілдіру қажет. Ең бастысы кері байланыс, бұл жерде оқушылармен және ата-аналардың, әріптестерінің пікірлерін ескеруін қажет. Мұғалім әрдайым осылай өздерін талдап, сәтсіздіктеріне жеңіске деген ұмтылып отыратын болса, ол тек қана өзінің кәсіби өсуі, сонымен қатар оқушыларға да тиімді білім бере алады деген маңызды процесті қалыптастыра алады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.